Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай күнде дайындасам да жалықтырмайтын кешкі астың түрін ұсынамын. Ең бірінші гарнирімізді дайындап аламыз. Ол үшін табамызға майымызды құйып, күрішімізді әбден жуып алдым. Осыны майға салып, қуырып аламыз. Күрішіміздің суы толық тартылып, жақсылап қуырылуы қажет. Дәміне қарай тұзымызды салып, араластырып, бетін 5-10 минутқа жауып қоямыз. 10 минуттан кейін қарасаңыздар, күрішіміздің суы толық тартылды. Енді осының үстіне сәл ғана асып тұратындай қылып, суымызды құямыз. Менде 2 кесе күрішке 2,5 кесе су құйдым. Күрішіміздің бетін жауып, толық піскенше баяу отта бұқтырамыз. Енді құрғақ табамызға етімізді салдым. Менің етім майлы болғандықтан ешқандай май қосқан жоқпын. Өзінің сөлінде пісіратын боламын. Жақсылап араластырып, бетін жауып, 15-20 минуттай бұқтырамыз. Өзінің суы шықты, міне еттің өз суында бұқтырылып жатыр. Енді етімізге осылай домалақтап туралған пиязымызды саламыз. Жақсылап араластырып, тағы да 5-10 минутқа бетін жауып қоямыз. Енді менде осындай аралас қатырылған горох бар. Кез келген супермаркеттерде, дүкендерде сатады. Осыны саламын, және де бетін жауып біраз бұқтырып алып, үстіне су құямын. Біраз қайнап, етіміз толық піседі. Піскен кезде тұзын, дәміне қаратай қара бұрыш, және қызыл бұрыш пен паприка араласқан, екеуін қосып, араластырып, тағы да бетін жауып, 5-10 минут бұқтырып аламын. 5-10 минуттан кейін томатқа суымызды араластырып, осылай үстінен құямыз. Және де қайнағанын күтеміз. Қайнаған кезде қатырылған болгар бұрышы, тәтті бұрыш, мен өстіп жазда қатырып аламда, қыс бойы соны қолданамын. Жақсылап араластырып, аздаған су құйып, өйткені менде су тартылып барады. Біраз суымызды құямыз да, бетін жауып, 20-30 минут бұқтырамыз. Осымен біздің подливамыз дайын. Егерде күрішті аздаған майға қуырып жеріп жасасаңыздар, осылай күріштеріңіз жабыспайды, және де езіліп кетпейді. Осымен біздің өте дәмді кешкі асымыз дайын. Сіздермен болған Динара. Каналға тіркеліп, алдағы жаңа рецептерді жіберіп алмас үшін колокольчикті басып қойыңыздар.